біз бірінші кезекте бізге орыс тілінде тыйым салуымыз керек па немесе біздің өзіміздің мемлекеттік тілді дамыту ма ол туралы мен бұрын да өзімнің шығымды айтқам сондықтан неғұрлым біз көп тілді білетін болсақ біздің балаларымыз біздің ұрпақтарымыз біз өзіміз соғұрлым біз бір басқа бір деңгейге биік тұрамыз басқа мемлекеттің тұрғындарына қарағанда солай ма демек керек осы тіл орыс тілі де керек ағылшын тілі де керек әрине бірінші кезекте ол басымдық мемлекеттік тілде болады сондықтан біз мектептегі мектепте біз былай мәселе мектепті бітірген біздің балаларымыз мемлекеттік тілді еркін меңгеруі қажет мемлекеттік тілде сол ғой мәселені айтып тұрған оған мен ойлаймын басқа тілдерді дамытудың соларды оқытудың кедергі болып тұрған жоқ біз ол басқа тілдерді оқытуды төмендету арқылы біз мемлекеттік тілдегі әлгі мәселесін шешпеуіміз керек